Futbol takırıbın aytkan kезде sizdi futbolga kızıktırgan Maradona. Al önerge gelgen kезде siz kimdi tıңдап өстүңүз? Biz bala günümüzde Dombıranı kolga algan kезде әрине Алтынбек көкөйбиз, Алтынбек Корозбаев. Сол кісінің әндерін көп айтатынбыз. Сосын барып Аяз Бетбаев атамыздың термелерін айтатынбыз. Мен бала күнімде жаңағы ауылдағы дом культурада алдыңғы толқын ағаларымызбен кішкентай болсам да солармен араласып ансамбльмен өлең айтып ең бірінші эстрадамен сол Досмұқасан өлеңін айтатынмын. Құлпырғанда әлем тарадидан-тарам. Соны бірінші эстрадамен айтқанмын. Жаңағы алғашқы ұстаздарыңыздың бір айтқан қыз сіздің алғашқы махаббатыңыз болды ма? Ойбе, алғашқы махаббат менде балабақшадан басталған негізі. Алғашқылардың бәрін айтып жатырмыз ғой. Ол кісілерді де ұмытпайық. Жайлап соған алып келе жатырсың ғой. Ол қызық оқиға ол. Балабақшаға бардық. Балабақшада Айнур деген ол да менің сыныптасым, бірге оқыған. Айнурға мен емес, бүкіл балабақша бәрі ғашық соған, бәрі жақсы көретін. Сол балабақшада жаңағы Айнурдың әпкесі тәрбиеші болатын. Сол кісі анау әбеттен кейін не ғой? Чихи час ұйықтата алмайды ғой. Ол сол бір жолы күштәрдесін тауып алды да, ана бәрімізді көріп жүр ғой, жаңа Айнурды айналшықтап шықпаймыз. Айнур үшін төбелесеміз жерде бір кішкентай баламыз. Сол кісі күшті айла тауып, бәрімізді жатқызады, ай ұйықтаңдар, ұйықтаңдар демейді. Тал енді кім бірінші ұйықтайды, соған Айнурды беремін дейді. Сол жерде сілеспей қатамыз ғой бәріміз. Айнурмен ұйықтатып, Айнурмен тұрғызады екен ғой. Е, Айнур, кейін Айнур бәріміз бірге оқыдық, класс 10 жыл бірге оқыдық. Бұл енді бала күнгі бір тәттестіктер. Әрине, иә. Жақсы. Енді ұстаздар тақырыбын айтып жатырмыз. Өнерге жетелеген, өнердегі алғашқы қадамдарыңызды шыңдаған ұстаздар жайында айтып өтсек. Олар кімдер? Музыкалық мектебінде домбыраға ең бірінші үйреткен менің Тәжмұхан ағам. Сол кісі бірінші ұстазым болды, неден домбыра класынан. Яғни қолыңызға домбыра ұстатып, алғаш рет қағысты үйреткен. Ол енді ол жерде жаңағы Тәжмұхан ағамның атын айтпау мүмкін емес. Иә. Тәжмұхаммед Сәлімбаев ағамызды бүгінгі бағдарламаға арнайы шақырдық. Қарсы алайық, қол соғайық. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Аға келіңіз. Қонаққа арнайы төр берейік. Мұқасан аға, ұстазыңыз келіп еді, тыпыршып кеттіңіз ғой. Әрине. Аға, шақыртуымызды қабыл алып, сонау оңтүстік өңірден бүгінгі бағдарламаға келгеніңізге, Алатаудың төрінен Алматыдан табылғаныңызға алғыс айтамыз. Жаңа ғана рахмет. Шақыртыңыз айтып жатыр енді. Қолыма алғаш домбыраны ұстатқан деп әдейі сұрадым. Ұмытып қалдым екен, әлі де есімде ме деп. Ұмытпайды ғой. Иә. Ал бала Мұқасанның құпиясын ашыңыз. Мұқасан бала кезінен мына өнерге жақын болып өсті. Музыкамен бірге жаңа футболды бірге алып жүрді. Иә. Спорт жағын бірге алып жүрді. Сол сөйтіп жаңағы келеді маған күнде жаңағы домбыраны алғашқы ұстатып, одан арай қағысы бар, басқасы бар. Қағылез бала болды ма? Қағылез болды. Қағып алды. Бірін сөйтіп бірінші кішкене еркем ай деген сияқты кішкене әндерден бастадық та, сонымен арай Желдібаевтың күйі, жаңағы Ерке Салқын, Бал Бұрауын сондай күйлерге ауысып, соның бәрін игеріп арай өз арай өнері өрлей бастады. Шәкіртіңізді алғаш рет теледидардан қай уақытта, қай жылы көрдіңіз? Бауыржан Шоумен бірге барған жылы көрдік қой. Бауыржан Шоумен келіп осы жерде үлкен концерт берді. Сол телевизордан қарап отырдық. Жаңағы елдің бәрі ой, сенің шәкіртің деп жаңағы Мұқасан көрген сайын қуанамыз жаңағы.
Энди азыркы вакытта шакыртыңыз ар түрлүү телебагдарламаларга, музыкалык багдарламаларга катышып жатат. Карап отуруп, кагысын устаз ретинде бакылап отурасыз ба? Бакылайбыз го. Энди устаздан шакырт озу керек го. Озду ба? Озду го. Жакшы. Ага сизге көп рахмет. Осындай азаматка колуна казактын кара домбурасын устатып, алгачкы кадамын ныктап бергениңизге миң алгыс айтабыз. Рахмет. Рахмет сизге. Рахмет. Алгачкы устазыбызды бир кушактап чыгарып салсаңыз болот. Рахмет жана. Агаларга да жаксы. Келеси эсикти көрөйк, такырып менен таанышайык. Жасыл эсикти ашайык. Жасыл, жаксы. Жарасы калган жуп. Тагы эмне кылсын деп турсуңдар? Жасыл эсиктин такырыбы жагымды болмады ау. Жараспаган жуп. Апырмая. Азырге эсиме эчтеме түшпөй тур. Бирок бул да бир тоосун сый болоюн деп тур. Жараспаган жуп. Сиздин оюңузга не сак эте калды? Немесе ким оралды? Жараспаган жуп бул не жайында? Колуңуз жетпеген кыздар бар ма? Бүгүн бир анда керемет алгачкы сәт болып тұр. Менің бір өмірдегі бір өкінген сәтім бар. Мен 89 жылы Тараз қаласында Күлпросвет училищеде оқыдым мен. Сол кезде енді әпкем менен алдын түсті ғой енді оқуға, неде біздің Тараздағы пединститутта оқыды. Сонда Сажида деген құрбысы екеуі жандос болатын. Сол екеуі ақылдасып, мен кейін 89-да училищеге келіп түстім. Сол кезде Сажиданың туған сіңлісі. Бай аты кім еді? А, Бағила. Сол Бағила сіңлісімен давай Мұқасан екеуін таныстырайық деп. Соны таныстырды. Шын мәнісімен мен ол қызды жақсы көрдім. Ол да жақсы көрді. Одан кейін мен өкініш көрей, бір ақ жыл оқыдым да мен Шымкентке кетіп қалдым. Ары қарай. Иә, Әл-Фараби атындағы мәдени өнер ордасына. Сонда барып оқуға түсіп кеттім. Бағила сол Таразда қалды. Ендігі шындығы жаңағы Бағила, Сажида екеуі әке шешесінен ерте айырылған азаматтар, азаматшалар. Ұмытпасам бір сол апаттан қайтыс болды ғой дейміз, әке шешелер кішкентай кезінен. Сөйтіп бұларды өзінің туған әкесінің бауырлары, шешесінің бауырлары бөліп асырап алғанда, сол Бағиланы сол бір ағайындар туыс асырап алып, сосын бой жеткізіп, сол кездегі мынаны қараңызда, сол кезде ана қыз мені қанша жақсы көріп тұрса да, маған мен Шымкенттен келдім, екеміз кездесіп, сол кездегі айта алмай тұр, айтқысы келмейді, бірақ айту керек маған оны. Сол анау асырап алған кісілері өзінің туыстарының баласына айттырып береді ана қызды. Сол мен таныстырып, сол кездегі анауының ішіндегі жүрегінің тазалығы маған жылап тұрып айтқаны, Мұқасан кешір, мен сені жақсы көремін, бірақ мен әке шешеден ерте айырылып жетім қалған кезде мені жетім қылмай өсіріп осындай халге жеткізіп мені бағып қағып өсірді мына кісілер. Сондай адамдардың мен сөзін жерге тастай алмаймын, мен амал жоқ басқа жаққа күйеуге шығамын деп. Сол кезде мен кәдімгідей ренжігенім бар, кәдімгідей өкінгенім бар, шынайы махаббат бір қатты сондай бір күйге түскенім бар. Бағиладан қай кезде үмітіңізді үздіңіз? Сол кезде. Сосын мен енді ол тағдыр солай болып тұрғаннан кейін жарайды дедім де мен бұрылдым да сол бойы кеттім. Артымнан қалды ол, Мұқасан тоқта тоқта сөйлесейікші. Мен айтамын, ол сөйлескенде ары қарай не болды ғой, сәні жоқ, сен бәрібір ана кісілердің сөзінен шыға алмайсың. Мен кәдімгідей ренжіп кеттім, жарайды болды қой болды. Бірақ кейін уже кішкене уақыт өткеннен кейін, ашу басылғаннан кейін мен оның жан дүниесін әрине түсіндім. Енді солай болатын дүние ғой.